жерде гулять етейік. Мына жер таза екен. Иә. Мына жер ана сиырдың лайлары жоқ екен. Басқа жерде керек. Білеміз ғой бәрін. Не істейміз енді? Иә. Құрт тұра береміз бе, бірдеңе дейік та? Айтпа, бәсе. Бірдеңе жетіспейді, 5 жыл болды гулять етпегенімізге бар ғой. Айтпа, ауылда той жоқ. А, Талғаттың гуляңгісінен кейін гулять етпепті ғой шын. Айтпақшы, мынаны. Стакан, мынаны стресс болды. Стресс, жарыс қапты ғой бір-біріне. Талғаттың гуляңгісінен кейін жата берген ғой қалтамда. Сол кейін алып қаласам. Біреуіміз тамада болып, былай кішкене қыздырақты қызықсыз. Жоқ, брат, сен болса тамада, сен тілге байсың ғой. Мен ба? Иә. Бол, әңгіме жоқ қой. Сен ме бастаған? Әлде сен ме бастаған? Ха? Екеуің бастамасаңдар бар ғой. Мына дәу тойға айналмайды. Біреуің бастағасыңдар ғой, кім бастады? Ха? Неме үйінде бітірсіңдер? Жоқ. Мен бар ғой, тамада боламайтын сияқтымын бар ғой, мынандай разборка шешпесем бар ғой, былай шыны керек. Кеше маған бір лимон шоу театр келіп тұр, ой брата, маған бір разборканы шешпеші, не болып қалды десем, уәлі болып біздің әзілге күлмейді деп қояды. Сөз не істедің бірін? Мен бардым да күлдіріп жібердім да. Бардым да уәлеке дедім, уәлеке, біздің ініміз сенің қойыңды бағып жүр, ертең сол бір қойын көліге жоғала берсін, сонда қалай болады саған десем, күлік бітті ба? Шешіп салдым ғой. Шеш тастадым әңгімем бе? Әңгіме жоқ, брат, әңгіме жоқ. Мен тамада болмаймын ба? Сен болса, Сәкене тамада болса өзің жақсы. Мен үйленіп отырмын ғой, бір түрлі емес па? Мына үйленіп отыр ішінде біреу тамада. Қойшы, бұдан толқ жоқ. Братан, сен мұнда келші. Мұнда келші. Мұнда келші. Братан, мұнда құлағы кішкене естімейді. Өтіргісейді ол. Серега, жіберсе ананы. Мұнда келші. Қалай? Өсі қалай, көрсі қалай. Қалай, кісі болып қаласың ба, көке? Ассалаумалейкум. Қалайсыңдар? Қалай? Қалай, не болады? Мына бір екі брат ішке үйленіп отыр еді. Соған бір жақсы бір тамада керек болып тұр да бізге. Тамада емеспін ғой мені. Мен ақынмын ғой. Ақын? Мен ақынмын. Қой, қайдағы ақын, сен білеміз ғой, сен сібір шықсың. Мен қазір соңғы кезде табана сөйлеу шығаратын болған ба? Табана сөйлеу шығаратын болған мен қазір. Табана сөйлеу шығарамын, иә. Сен шығара алмайсың табана. Сенбейсің мені? Сенбеймін мен. Сенбейсің ба? Сенбеймін. Қарама. Табана шыққан өлең. Жиреді ғой. Қараңғы аспан, түнек басқан, жапырақтар жер билеп кетіп барады, қара жерде айдың аспанында қасқыр ұлып жатқанда мен сені сүйем, аяулым. Мына өлеңнің ұйқасы жоқ қой сенің. Бұл өлеңнің аты. Өлең енді басталады. Көке, сен бич, көріп тұрсың ғой бізде не бар екен. Барып дүкенге жүгіріп барып сушняға келіп берші. Түсінесің ғой қазір, әйтпесе мен бұл жерде шешіп жіберемін көп затты. Бол, көрші, білемін ғой. Жақсы. Мә, бір тиын. Әгел. Келесі екі тиынды өзің қосып аласың ғой. Су ғой, су, сушняк деген. Сұлтан, сен өзің болсай тамада. Жоқ, брат, мен ба? Болса сен өзің тамада. Мен ба? Енді кім? Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар, кеш жарық, құрметті ханымдар мен мырзалар, шашбарлар мен таздар, аққулар мен қаздар, камаздар мен маздар, ақшасы барлар мен кредиті барлар, айфоны барлар мен галакси барлар, мәшинесі барлар мен туфли барлар, кәсім шалбары барлар мен кәсім шалбары жоқтар. Ау, не дейміз? Бүгін той. Ұлыс той, мына екі жастар бір-бірін тауып, бақыты болып, шаңырақ көтеріп отыр. Енді ақ тілегіміздің бүгін кешіміздің шымылдығын сонау Алматыдан ат терлетіп келіп отырған ақ жеңгемізге арнатамыз, ә? Ай, бәрекелді. Сапчик.
А у вас мартини, там мохито, бренди, есть что-нибудь? Ой, керемет айтқан ақ тілек аппай! Сұлтан, осы тілек айтып тұрған жоқ қой? Осы аға ішімдіктің бір түрін айтып тұр қой саған, қызыл ішімдік, вискай бірдеңе бармады. Сен мен үйіме андасынды DVD көрігі келсесе, да? Түрің бір өзің көрсесе. Оға ішімдік түрін айтып тұр қой саған? Сол айтып тұр қой мен, айдан бір ақ тілек. Міне қазір ана не болады? Вискай деді ма, не деді? О, міне қызарды. Ей, тастама! Ей, обал емес па сен? Ой, ия, дұрыс айтасын. Ай, бәрі. Ал, жеңгешка, жалғастыра беріңіз ақтылығыңызды. Ой, ну что сказать, что говорят в такой момент, очень волнуюсь. Ой, жеңгешка, қазақша айтпасаңдар ғой, вот ана русскайыңызды ешкім түсінбейді. На казахском скончались там. Ал не дейміз, біз күйеуімізбен бірге ат терлеткен жоқпыз. Біз поезда терлеп келдік. Поезда терлеп. Бақытты болдыңыздар. Дұрыс, бақытты болдыңдар. Бақытты болдырдық қой. Жарайды бақытты болса, болай. Ал, арасын ұзатпайық, суытпайық, бұлай тұра берсек, аялдама болып көтеміз, одан да сөйлей-сөйлей, баянды болайық. Енді мынау қазақтың әдемі сөзбен бастағым келеді. Нағашы нағашы қандайды, ұзақ екі жақты жалғайды, жігіттің жақсы болуы нағашыдан, домбыран жақсы болуы ағашыдан, сол нағаш демекші, тоқа братқа сөз береміз келесі. Нағаш несі, мен нағаш демесім ғой. Тоқ енді басқа өлеңдер білмей ғой, айта берші, не болды? Ал, не деймін енді, туылған күнің құтты болсын. Туған күн деді, тоңға есің дұрыс па, қарасай жан-жаққа. Үйленіп отыр ғой, қарасай. Той ма, бәсе барлықтан костюм шаруа үй болсын. Аты кім еді? Айгерім. Ал не деймін, қарлығаш. Сенің күйеуің романтик қой. Ана, баяғыда есінде ма Гүлжан мен жүргенің? Сен Гүлжан үшін естімейсің, әркімнен қарсы қалып, бүкіл не көзіңді қысасын. Не көзіңе бірдеңе түсіп кетті ма не? Алды, жүре алмай алды. Нет, пусть продолжает. Өте хороший тост айтып жатыр. Жалғастыра беріңіз. Айта берейін ба? Айта берейін. Одан кейін көрші ауылдағы Ләззатпен жүрген есіңде ма? Одан түн бір уағында екеуіңіз барып Ләззатқа, алдынан ағасы балалармен шыққан есіңде ма? Одан кейін мен өлтіріп тұрып таяқ жеп басыма кірпіш тиді ғой. Содан кейін мен осындай болып қалдым. Сен оның алдында осындай едің ғой, сен білесің ба? Мен ойымша бар ғой, мына кішкентай кезде бар ғой, бесігін ит қора жаққа сүйреп, қорадағы аттар ғой, былай емес. Ой, жоқ, брат, екі аяқты емес, ат төрде емдіп тепкен ғой басына. Негізі бар ғой, бұлар тепкеу керек, сол атқа бар ғой, алмау керек. Былай бар ғой, содан кейін мынандай болып қалған ғой. Біз жеңгеміз настроениесін біреу носкиге түсіріп жіберді, да көтеріп жіберейік. Жоқ, брат, өткендегі ана анекдот айтып берсеңізші. Әне айтқан едің ғой, ана не де стройкада отқанда айттың ғой, как раз ақ келін үйге түскен туралы. Қайсысы айтып берсің? Анау келін жаңадан түседі, ағайын туыстар жиналады шай ішуге. Содан? Содан анау келін бәріне шай құйып береді ғой. Сөйтіп анау төрде отырған қайнатасына шай құйып ұмытып кетеді ше. Сосын? Сол қайнатасына шай құйып ұмытып кетеді да, қайнатасы ары күтеді, бері күтеді, шай келмейді деген. Сосын бір уақытта қайнатасы орнынан тұрады да, қой, мен неғып отырмын шай шетіне тапсақ дейді ше? Короче, бүкіл туысқандарын бәрі жиналады ғой шайға. Жаңадан түскен келіннің шайын татайықты. Бәріне шай құйып жатыр дейді. Бір кезде қайнатасына шай құюды ұмытып кетті. Сөйтіп қайнатасы ары күтіп, бері күтіп, қой, мен неғып отырмын шай ішетін адам құсап дейтін ба? Қызық. Ағайын туысқандарын бәрі жиналған ғой. Сөйтіп бір кезде жаңадан құйып жатыр дейді жаңағы шайды. Сөйтіп бәрі құйып жатса, ар шетінде қайнатасы ары ұтып, бері ұтып. Ой, мен неғып отырмын шай ішетін адам құсап дейді. Мә, атырды. Үш анекдот айттың ғой. Шемес, біреу ғой есің дұрыс па? Қой, не болып кетті анау, сушняк, мүшняк. Болды ғой. Кел әдімді. Сушняк жоқ, барында макаронға кетіп қалдым.
Қызықсың ба, көке? Е, қазір мынау біздің намен қалай біз макарон жейміз? Басың істей ма кішкене? Мен бұны сатып алған жоқпын ғой, ұрлап алдым ғой. Қалай ұрлаған сол? Жай бардым магазинге кірдім, магазин өзім сатушы жоқ қой. Жайлап бардым да магазин. Макарон қасына барып тұрдым. Үстіне бүйтіп жан-жанымен қарап қоямын. Ешкім көрінбейді. Деп тұрмын жаңа. Деп қарап қоямын та ешкім көрінбейді. Бүйтіп тұрмын, бүйтіп тұрмын, бүйтіп тұрмын. Бір уақытта өзі тұрып макаронды әкетіп қаласың ғой неге? Ішіп кеткенсің ғой. Ей, красавчик! Рахмет, рахмет, рахмет. Ақша қайда бағана? Сатып алдың ғой. Е, мынау болмайды ғой. Аяқ асты үшін шығара салады ғой. Бір анекдот айтып жібермедің бе? Анекдот па? Бір күн дейді да, бір ауылға келін түседі дейді. Бара, шай жұмыр ғой. Айтып қойдың ғой. Жыртың ба? Ауылда анекдот болса хит болады. Жігіттер, е, анау сиырлар келетін уақыт болып қалды. Мына жерде босатып жайылу керек қой оларды. Е, е, е. Тойханаға бармаймыз ба? Осы үйдегілер заңнама атыр ма не әлі? Е, қайдағы тойхана? Білесіңдер ғой біздің ауылда бір ақ тойхана. Оның үстіне анау ермек көкенің асы болып жатыр ғой, құдай қалай барасың? Ой. Ешкі қызық екенсің. Барып көздеріне күйік болып тұрып алмаймыз ба? Әйтсе олар тойханадан шықпайды. Шықпайды. Е, кеттік. Содан кеттік. Ой, ой, ой.